Қайырлы күн, балалар. 7-ші сынып, Қазақстан тарихы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақтардың 1860-1870 жылдардағы азаттық күресі. Сабақ мақсаты Маңғыстау көтерілісіндегі халық талаптарының Орал, Торғай көтерілісімен ұқсастығын анықтап, көтеріліс барысы мен нәтижесін талдау. Бағалау критерийлері 1870 жылғы Маңғыстау көтерілісінің себептерін, мақсатын, қозғаушы күшін, басты оқиғалар мен оның нәтижесін талдайды. 1870 жылғы Маңғыстау көтерілісінің талаптарын Орал, Торғай көтерілістер талаптарымен сабақтастығын дәлелдейді. Патшалы Ресейдің шығыстағы басқыншылық саясаты үшін Маңғыстау түбегінің стратегиялық мәні үлкен болды. Оның үстіне шығыспен қатынас жасайтын барлық су және керуен жолдары Маңғыстау арқылы өтті. Орынбор генерал-губернаторы Крыжановский мен Орал әскери губернаторы Веревкин уақытша ережені Маңғыстауға енгізуге дайындық жұмыстарын қолға алды. Крыжановскийдің төрағалық етуімен айрықша комиссия құрылды. Айрықша комитеттің бұйрығымен 1869 жылдың 8 қарашасында Кавказ әскери құрамасының 1570 солдаты Красноводск шығанағын басып алды. 1869 жылдың қарашасында Кавказ әскерлері Каспий теңізінің оңтүстік шығыс жағалауын жайлап алды. Олар аумақты зерттеуді сылтау етіп, қазақтарды толық бақылауға алды. 1870 жылдың 2 ақпанында Маңғышлақ Орынбор генерал-губернаторлығынан бөлініп, Кавказ әскери басшысы қарамағына өткізілді. Сөйтіп Адай руының бүкіл көшпелі территориясы орыс әскерлерімен қоршалды. Әкімшілік шекаралардың өзгеруі арқылы Адай руы қазақтарына Орал облысы аумағында көшіп жүруге тыйым салынды. Жазғы жайылымдарды пайдалануға ережені қабылдаған жағдайда ғана рұқсат етілді. Сонымен қатар әкімшілік өткен жылғы салықтар мен жер салығын төлеуді талап етті. Маңғыстау приставы подполковник Рукин 1870 жылы 15 наурызда 40-тан астам казак орыс және 60-ға жуық адай билер мен старшындарын алып, қару-жарақтарын 35 түйеге артты да салық жинауға шықты. Бұл хабарды естіген халық Досан Тәжиев, Исат Лембаев, Алғи Жалмағамбетовтың бастауымен Рукин жасағына қарсы көтерілді. Көтерілісшілер Рукин жасағымен 22 наурызда кездесті. Көтерілісшілерге ұсақ құдығы маңында бозашшы көтерілісшілері қосылды. Рукиннің жасағы бір жола талқандалды. Рукин қолға түсіп, өзін-өзі атты. Көтерілісшілер саны 10 мың салт атты адамға жетті. Көтеріліс бүкіл түбекті қамтыды. Көтерілісшілер патша үкіметінің Маңғыстаудағы барлық тірегін, кәсіпкерлердің кәсіпорындарын, құрылыс жайларын талқандады. Балықшылар, жүк тиейтін жұмысшылар өздерін қанаушы кәсіпкерлер мен саудагерлерге қарсы күресті. Көтеріліс жергілікті үкімет орындарымен қатар Петербургтегі бас штабты да үрейлендірді. Себебі бұл кезде Каспий теңізінің оңтүстік жағалауындағы Иранда ағылшындардың ықпалы едәуір күшейген болатын. Онымен қоса, патша үкіметі Хиуаға қарсы жорыққа даярланып, әскерлерін Красноводск қаласына шоғырландырып жатқан еді. Маңғыстау көтерілісінің орталығы осы әскер тобының тылында болды. Мамыр айының соңында Маңғыстауға Кавказдан Апшырым полкының бір батальоны, екі атқыштар ротасы, шептік батальонның екі ротасы және терек казак орыстарының 4 зеңбірекпен қаруланған 200-дігі келді. Көтерілісшілер ұсақ құдығында, үш ауыз шығанағында, Александров фортында күшті қарсылықтар көрсеткенмен, патшаның жақсы қаруланған тұрақты әскер бөлімдерінен жеңіс тапты. Жазалаушылар халықты уақытша ережеге күшпен көндірді. Патша үкіметі адайларды әлсірету мақсатымен 6000 үйді Маңғыстаудан бөліп алып, күшпен Орал облысына қосты. Көптеген отбасылар үстіртке қашып бойта салады. 1874 жылға дейін адайларды Дағыстаннан келген әскери үкімет басқарды. Содан кейін бір айдың ішінде 9000 адай отбасынан 2 жылғы салық бірден өндірілді.
салықты өтеу үшін қазақтар соңғы малдарын сатуға мәжбүр болды. Көтерілістің нәтижесінде уақытша ережеге өзгерістер енгізіліп, түтін салығын ақшалай емес, малмен өтеуге рұқсат етілді. Көтерілістің негізгі ерекшелігі халықтың еңбекші бұқарасы, кедейлер, жатақтар, батырақтар, балықшылар, орыс кәсіптеріндегі жұмысшылар, егіншілер, малшылар, молдалардың қатысуы. Мақсат мен міндеті жағынан көтеріліс отаршылдық езгіге қарсы бағытталған болса, әлеуметтік құрамы жағынан басым түрде қазақ шаруалары мен балықшылардың қатысуымен ерекшеленеді. Көтерілістің жеңілу себептері – көтерілісшілердің мықты тылы экономикалық базасы болмай, көпке дейін өз ауылдарынан қол үзіп кете алмай отырды. Олар тек шөлді, сусыз, дала үстіртке ғана шегіне алатын жағдайда еді. Қалған жерде жан жақтан анталаған орыс әскері тұрды. Көтерілісшілерде алдын ала ойластырылған саяси жоспар болмады, болуы да мүмкін емес еді. Іс-қимылдар оқиғаның даму барысымен ғана анықталды. Әлеуметтік экономикалық қатынастардың артта қалғандығы халық бірлігіне кедергі болды. Ал қане балалар, жаңа сабаққа байланысты картамен жұмыс орындаймыз. Берілген ақпаратты қаншалықты игергенімізді көрелік. Картадан көтерілістің болған аймақтары мен көтеріліс ошақтары болған жерлерді белгілеп шығамыз. Көтерілістің талаптарын талдап, себептер мен тарихи маңызын ашып көрелік. Ол үшін мынандай тапсырма орындаймыз. Жақсы, жарайсыңдар. Өзіндік жұмыс үшін бүгін мен ПОПС формуласын ұсынғым келеді. Ол бойынша Маңғыстау, Орал, Торғай көтерілісіндегі халық талаптарының бұрын болған Сырым Датұлы, Исатай Махамбет, Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт-азаттық көтерілістер талаптарымен сабақтастығын анықтап шығамыз. Жақсы, сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.